Бірінші шілдеге дейін өңірдегі 214 мемлекеттік қызметші қысқартылады. Есесіне үнемделген қаражат неғұрлым пайдасы бар қажетті мамандарды ынталандыруға жұмсалады. Бұл мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жүзеге асырылмақ. Мемлекеттік басқаруды дамытудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасын тағы қандай ұтымды тетіктер қарастырылған? Әріптесім Зейнер Қали тарқатсын. Облыс әкімінің төрағалығымен өткен жиында президенттің бекіткен құжаты кеңінен талқыланды. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігі Атырау облысы бойынша департаментінің басшысы тұжырымдаманың мемлекеттік аппараттың кәсібилігін жетілдіріп, оның ашықтығын, сапасын арттыруға бағытталғанын айтты. Ол үшін пилоттық деңгейде жаңа жалақы жүйесі енгізілгенін жеткізді. Жаңа жалақы жүйесі бірден мемлекеттік аппараттың жұмысын тиімді етеді деген қате көзқарас. Бұл ең алдымен басшыларға беріліп отырған мүмкіндік. Мысалы, қызметкерлердің жеке индикаторларын дұрыс белгілемесе, және немқұрайлы қараса, штаттық кестені бекіткен кезде сыйымсыз артықшылықтарға көрсетсе, баға беру кезінде әділдік орын алмаса, мемлекеттік қызметшілерден тиімді жұмыс күту қиын. Бұдан бөлек жергілікті атқарушы органдардағы мемлекеттік қызмет көрсету үшін 80,5% компьютердің тозығы жеткен, әрі интернет жылдамдығы нашар. Салдарынан жұмыс нәтижесі төмен. Мемлекеттік қызмет саласындағы осындай өзекті мәселелерді тыңдаған облыс әкімі Махамбет Досмұхамбетов қарамағындағыларға проблемаларды егжей-тегжейлі зерделеп, оңтайлы шешім шығаруды тапсырды. Сондай қысқартылған шенеуніктерге заңға сәйкес қаржылай және жеке секторға немесе өзге де ұйымдарға ауысуға жәрдемдесуді міндеттеді. Экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы мемлекеттік қызметкерлердің материалдық-техникалық базаларын жаңарту және әкімдіктерге жаңа ғимарат салу бойынша ұсыныстар енгізсін. Облыс әкім аппаратының басшысы Исаков еңбек нарығын зерделеп, қысқартуға жататын қызметкерлердің әлеуметтік кепілдіктерін сақтай отырып, бос орындарға орналастыру мүмкіндігін қарастырсын. Айта кетейік, тұжырымдаманың негізгі ережелер 2025 жылға дейін іске асырылуы тиіс, яғни президент тапсырмасына сәйкес еліміздегі шенеуніктердің 25% қысқартылуы қажет. Зейнер Ғали, Тілекқабыл Ғұмаров, Атырау арнасы.